Так. Ассалаумағалейкум, достар! Сендермен мен, Нойл. Бүгін біздерде кезекті Skyblock-тан видео, яғни бұл бізде тоғызыншы бөлім. Так, достар, видео басталмастан бұрын сіздерден өте өте кешірім сұраймын. Өйткені менің алдыңғы Skyblock сегізінші бөлімімде дауысым естілмей қапты. Енді ол үшін басымды иіп тұрып кешірім сұраймын, өйткені бұл менің кінәм. Короче, мен микрофон функциясын қосуды запись кезінде ұмытып кеткем. И сол күйі дауысым естілмей қалыпты. Енді әдейі емес, кешіріңіздер. Осы бөлімде кішігірім айта кетейін. Бұл бөлімде енді қостым. Алдыңғы бөлімде біз осыны соқтық, саженец егетін жерді бөлек қылып, и және де біздер мына келесі бөлімде мына кактустарды бөлек егем дегем. Енді соны егу керек. Біздер мына нелерді егіп те салайық. Так, сіздер, достар, видео басталмастан бұрын лайктарыңызды басып, арнаға жазылып, комментарийға өз сұрақтарыңызды жаза кетіңіздер, мен обязательно жауап беремін. Ё-моё, мына талдың қараңыздар. Короче, бірден видеоға кірісейік. Мына ағаштардың бәрін бізге сату керек. Бізде 19 тиын бар. Так, біздер мына кактустан, короче, ферма соғамыз и сол кактус арқылы байимыз. Енді оның бәрін сатуға бола ма, білмеймін. Ол кактустарды негізі болу керек, қазір көріп жіберейік. Кактус, кактус, кактус болмайтын сияқты. А, жоқ, болады. 10 кактусты 2 изумрудқа, нормально. Так, бізде мынаны сатуға бола ма? Йо, әлі ашылмаған, әлі ашылмапты. Ё-моё, енді не істейміз? Мынаншама көп қой менде: бір стак, екі стак, үш стак, төрт стак, бес стак, яғни бес, үш, 15 изумруд дайын тұр негізі, бірақ бізде ол жетпейді екен, яғни ашылмаған. Мына нелерін лақтырып тастайықшы мыналарды. Ё-моё, дым да шыққан жоқ даже. А оған дейін, достар, біз мынаны кактус жасайтын жерді, кактусымызды егетін жерді дайындай берейік. Өйткені біздер қазір оны алғаннан кейін уақыт созбай. Так, бұны мына жаққа істеймін ба, әлде мына жаққа істеймін бе, осының қасына? Негізі мынаның қасына істеген дұрыс сияқты, иә. Яғни баратын жолын бір қыламыз и бірақ, короче, бөлек қыламыз. Қалай болды ол өзі? Мынаның қасына істеймін ба, әлде мына жаққа істеймін ба? Мынаны негізі мен пайдаланбаймын ше. Мынаны сындырып тастайықшы. Мыналарды да бөлек басқа жаққа жасау керек. Так, шли алыстатпай ақ осы бір жерге істей салайын да, иә, кішігірім. Так, осылайынан артық плиталарды сындыра саламыз. Ничего, жасай берейік. Білмеймін, мен дәл қазір кактус ферманың қалай істейтінін. Примерно істеп жатырық енді. Главный, примерно дедім ғой, вот басың қазір істей алмай қалыпсыз. Енді істей берейік. По любому оны істеу керек, өйткені ол біздің үйіміздің алдында не істеп тұр, егіліп тұр. Короче, мынаны да сындырып аламыз. Міне, осы жерде кедергі бұл. Мыналардан плита жасайық. Негізі жетіп қалады осы плита. Іштей көп қылмай ақ қояйық, осы бір 42. Так, мына жақта, если бізде ағаштарымыз өсіп жатыр, сол ағаштарымызды да сындырып жасай беруге болады. Так, осыдан істе. Ой, ё-моё, секірілетін кнопка басылып кетті. Достар, видеоға лайктарыңызды басып, арнаға тіркеле кетіңіздер. Біздер 130 подписчикке азкентай қалдық, яғни біз дәл қазір 128 ба, сондай болып тұр. Мені 130 подписчикке жеткізе кетіңіздер. Так, мына бір жерді бүйтіп тесіп, короче ше, мына суды құйып, енді кактустың ең бірінші несін мына жерден қылатын болсақ, короче, негізі суды осы жерге құю керек еді ол кезде. Мынаны алып алайық и мына жаққа құяйық. Так, бізде мынаны қойсақ, қазір құлап кетеді. Сол себепті біз ол жаққа мынандай блоктан қою керек, астын жауып тұратын, чтобы. Так, біреу и екеу. Асты қарай көтерілеміз жоғары. Мынамен бүйтіп жауып қоямыз астын. Мынаны алып алайық, суды. Енді біздер мынаны қойсақ, а, ё-моё, мен бір блок астыға кетіп қаптым. Қателік менен болды. Так, все, мына жерде кактус өседі. Яғни қазір егеміз, асықпаңыздар. Мына жерге де біреу, мына жерге де біреу. Енді мына жаққа да біреу егеміз. Так, осы жерге, осы жерге. Жетіп қалады деп ойлаймын осы жерлер. Әлде тағы да созайын ба? Менің ойымша болатын сияқты. Так, мына суды құяйық. Енді астына түсейік. Так, осылай. Енді былайынан ала саламыз. Суды алып алайық. Енді достар, мен бұны енді профессионалмын деп айта алмаймын мен. Примерно деп істеп жатырық. Так, мынаны былай қоямыз. И енді мынаны осылай қоямыз. Төбеге мінейік. Так, не болып кетті? Дұрыс, былай. И былай. Все ғой. Болды ғой, а? Осылай егеміз и осылай егеміз. Короче, бүкіл жерін өйстіп шығу керек қой маған. Так, кішігірім сіздер, достар, қатып кетсе кешірім сұраймын. Запись шайып жатыр что-то соңғы кездері. Оны өздеріңіз де байқап жүрген шығарсыздар. Дауысым естілмей қалады, сондай болып отыр. Короче, ничего. Бір мәнісі болар. Так, мынаны бізде мына жаққа и мына жаққа қою керек. Все. Шыға берейік төбеге қарай. Былай, мына суды алып алайық. И былай. Мына жерде бар, и мына жаққа да өйстіп қоямыз. Енді бізге андай құм сатып алу керек. Так, сіздерге, как всегда, ыңғайлы болу үшін азанғы жіберейік. Ё-моё, басым алды. Все нормально. Енді біздерге песок сатып алу керек. Кактусты соның үстіне егетін. Так, ничего, ақша кетсе кетсін. Бір осы жеті қуат 8-і. Өйткені бізде слишком көп кактус керек емес. Негізі, ё, мына ағаштарды қараңыздар. Оның бәрін сындырып алу керек бізге әлі. Негізі біреу алсам да жетеді екен. Все, осылайынан жасаймыз. И шеттерінен андай қойып шығайын ба? Блок керек емес пе әлде? Менің ойымша қойып шығу керек сияқты. Так, мынадан біреу, екеу, үшеу, төртеу, бесеу, алтау, жетеу. Мына бір блок артық. Бұны мына жаққа қоя саламыз. И мына екі жерге бүйтіп қойып жібере салайықшы бәрібір. Ендігі мәселе бізде осылайынан істейміз. Мен өзім бұны выживание кезінде қолданамын. Енді негізі мен мынандай блокпен бекер істеп жатырмын. Негізі мынандай блокпен бекер істеп жатырмын, қазір көресіздер. Қалай істеу керектігін. Негізі мына блокты да қате қойдым, мына астымдағы блокты да ше. Енді кішкене басты істету керек еді. Так, мынаны бүйтіп жіберу керек ол үшін. Так, 30-ы жетеді, әшейін жетеді, артылады даже 30-ы. Негізі былайынан істеу керек еді. Міне. Көрдіңіздер ма, осылай істеу керек. Мына үстіне міне аламын ба? Міне алады екен. Все, онда идеально. Так, былай, мына ағашқа баратын жол бөлек болу керек. Так, осылайынан мынаны алып алайық. И мына жерден былайынан. Все. Короче, менің идеям былай. Қалай түсіндірсем болады сіздерге? Короче, мынаған мына жерді кактустар деп кетеміз. Мынаның бәрін сындырып алайық. Мынаны да сындырып аламыз. Бізде кактус жетеді, 15 кактус, ё-моё. Короче, кактуспен бизнес жасаймыз. Бұған су құйсам жоқ болып кете ме мына кактустар? Ей, суым қайда кетті менің? Ничего, ничего, су жетеді бізде, бесконечный вода бар. Достар, видеоға лайктарыңызды басып отырыңыздар. Арнаға тіркеліңіздерші обязательно. Так. Осылай істесек. Нормально ма? О, мынау қате болды ғой мынау. Болмайды мынау. Ей, мына су не болып кетті? Былайынан істесек ше, если что. Былай, мына жақтан құйсам. Ай, бе, мынау не болды мынау, е? Так, ничего. Жасаймыз қазір, қараңдар. Үміт тек шайтан. Сол үшін біз үміт үзбейміз. Так, мынаны апарып ана жаққа қоямыз. Мына басқа қоямыз бұны. Короче, не істеп жатсың деген сұрақ шығар сіздерде. Примерно бір идея тұр басымда ше дәл қазір. Бірақ соны істей алмай жатырмын. Короче, мынадан тағы да аламыз. И мына жаққа құямыз. Все, мысалы мен мына жақтардан секірсем, мені по-любому түбі осы жаққа апара ма? Все, маған осы жаққа дейін келуім керек. И короче, бізде қанша ақша бар? 17 бізге мына нелер ашылды ма? Туп өткізетін жеріміз. Так. Не, анау қашан ашылады? Басқа не сата аламыз біз бұған? Так, тас сата аламыз ба? Пісіріп сату керек екен тастың өзін. Өте қиын. Менде мынандай идея, короче, жерге қазір воронка қоямыз и сандыққа түседі. Ей, не жоқ болып кетіп жатыр. Короче, мынау құласа бүйтіп. Қараңдар, мынау бүйтіп құласа, короче, қазір. А, ана кактустың өзіне түссе жоқ болып кете ма не? А, міне. Кактусқа түссе жоқ болып кетеді екен. Значит, қате, ё-моё. Қазір басын істейінші. Менің ойымша мыналар артық. Мынау, мынау, мынау. Мынау, мынау. Всё. Так, былай. Былай. А, жоқ. Осылай. Енді бізде мәселе мынаның үстіне мінейік. Так, ё, не болып кетті мынау? По идее дұрыс келе жатқан сияқтымын. Осылай. Сосын былай. Сосын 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 былай сосын. О, міне. О, міне менің тактикам. И мына суды мына жерге, а, жоқ, жүреміз, мына жерге құямыз. Енді мынау типа бүйтіп өссе, короче, қараңдар, көрсетемін. Мынау өссе, сынады мынаны тиіп өзі. Негізі мынаның астын мә бір блок жоғары қою керек еді, ё-моё. Суды алып алайық. Мынаның бәрін сындырайық. Негізі оңай емес. Мыналарды да сындырып алайық. И ендігі мыналарды да сындырамыз. Осыларды. Так, мына біреуін алайық. И орнын бүйтіп жауып кетеміз. Короче, түсіндіңіздер ма? Негізі мен және дұрыс істегем ше. Просто өзім кішкене басым істемей қалды ойланып ше. Вроде дұрыс істедім ол кезде. Мен мынаған міне алмаймын ба сонда? Всё. Так, ендігі мәселе. Ничего, кейін қайтып үлкейте береміз ғой. Сындырып аламыз оны да. Енді былай. Былай. Енді егеміз өйстіп. Короче, мен және еккен кезде жоқ болып кетті ғой. Ол негізі қате болды ол. Негізі мына жерге тағы да егуге болады ше бүйтіп. Мына осылайынан қойып бүйтіп егіп тастай салайық. Так, мына жерге қойып егіп, ё-моё. Просто ошибка, ошибка. Ничего, ондай болып тұрады. Бірден болып кетпейді ғой бәрі. Осылай істейміз. Су әкеліп құямыз. Короче, суды аламыз, ойбай. Мына жерге қояйық. Короче, міне мына блок қараңыздар. Мына блок негізіне қарай келу керек бізге ше. Мына блок бірақ мынау ортада тұрып қалған. Соны бері қарай келетіндей қылу керек қой. Оны келетіндей қылу үшін мынаның жартысынан тағы да бір су құю керек. Ойбай, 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 мына жерден тағы да су құйып жүру керек, міне, осылайынан. И енді мына жерден тіреледі, мынаны сындырып тастайды екенбіз да біз, түсіндіңіздер ма? Мына су керек емес, мына суды алып тастаймыз и мына жерден құямыз. Все, енді любой жерден секірсек, мына жаққа дейін апарып тастайды. Міне, көрдіңіздер ма? Енді бізге сандық жасау керек. Так, сандық жасаймыз. Негізі екі сандық болса, дұрыс болар еді. Короче, мына жерге астын қазу керек осылайынан и сандық қоямыз, сосын мынаның бетін бүйтіп жауып тастаймыз. Сандық ашылады. Все, мына бетке енді воронка қою керек. Так, воронканы, мынаны негізі мынаған сатамыз десем, болмай жатыр ше. Қазір соңғы рет көрейін, болмаса, достар, келесі бөлімге қалдырамыз. Так, е, мынау әлі ашылмаған ғой бізде. Достар, кішкене записьте қуып жатыр ше негізі. Е, мынаны қараңыздар, азан қылып мыналарды өртеп құрту керек. Так, мынау. Так, достар, осымен осы видео аяқталды. Ол не болса да, келесі бөлімге қалдырамыз. Ал ендеше, қош, сау болыңыздар. Сендермен болған бұл мен, Нойл. Құри, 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 құри. Короче, давайте, достар, мыналармен өлтіреді әйтпесем. Секіріп кете салайыншы, бәрібір маған. Давай, сау болыңыздар.